I must confess, I still believe. Hit me, baby, one more time. Әнуар, қалың қалай? Өзің қалайсың, Майк? Маған қонаққа келіп қайтсаңшы, әлде қорқып жүрсің бе? Майк, мен айттым ғой, жұмысым тым ауыр, шынымен қонақ бола алмаймын. Бола аласың. Бола аласың. Құдай үшін бастамашы. Қонақ бола аласың. Мен бола алмайтындай бірде бір себеп көріп тұрған жоқпын. Негізі мен кешкі асты өз үйімде ішемін. Мен саған сэндвич жасап беремін. Ондайды ешқашан жеп көрмегенсің. Менің қарным аш емес, тіпті оған уақытым да жоқ. Кеттік деймін. Мен өтірік алдап тұрғаным жоқ. Кеттік. Дәл қазір. Асың дәмді болсын. Мінекей. Барлығы маған ба? Дәл солай. Бұл сэндвичтің дәмі тіл үйіреді. Сэндвичтердің сэндвичі бұл. Ірімшік аздап көп секілді ме қалай? Ей, төрт көз, сен дәл қазір біздің әулет 2000 жыл бойы сақтап қана қоймай, құл иеленушіліктен аман қалдырған рецептке тіл тигізіп отырсың. О, үлкенірек түсте, дәл мұндайды сирек кездестіресің. Дәмді екен. Білемін. Біз бұл ірімшіктерді Қазақстаннан алдырамыз. Бұрын жеп көрген бе едің бұл ірімшікті? Сен өзі Қазақстаннан емессің бе? Жоқ. Бола берсін. Тәбетті ашады, иә? Сол үшін тез-тез же. Түгелдей ме? Соңғы түйіршегіне дейін. Қане, асап жіберші. Мүмкін өзіммен бірге алып кетемін. Жоқ, тауса алмаймын. Оның үстіне үйге баруым қажет. Қоя бер. Кеттік, оданша атыс ойнайық. Дәл қазір. Мен үйге барайын. Әйелім ұста. О, мерген екенсің. Ал сен болсаң мүлдем ойнай алмайды екенсің. Қане, тағы бір көрейік. Осы жолы жолың болып қалар. Дәл солай. Тағы бір мәрте. Жарайды. Мен бокста ғана емес, ойында да жеңілмейтін чемпионмын. Әке, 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 әке. Осы демалыста Мысырға барып қайтайықшы. Кішкентайым сол. Біз қалаған жерге бара аламыз. Неге Мысыр? Жарайды. Шала дамыған мемлекеттерге баруға міндетті емеспіз. Сау бол. Иттің баласы, мен мына жақта қызыммен сөйлесіп отырсам, сен бекежан құсап артымнан атқаның қайсы асқаның? Бір-ақ рет қой, ештеңе болмас. Бір-ақ рет. Құрт көзіңді. Қаңғыбас. Парақшаға тіркел. Despacito.